Алматы облысында тағы да ұшақ апаты. Балқаш ауданына қарасты Жидел елді мекеніне жақын жерде 4 адамдық әуе кемесі құлап, бір адам мерт болды. Апаттың болған растығын Азаматтық авиация комитеті ұшақ тиісті рұқсат қағазынсыз ұшқан деп мәлімдеді. Олжа бастау серіктестігіне тиесілі ұшақ арнайы мақсатта пайдаланылған. Куәгерлердің айтуынша, америкалық Маул маркалы ұшағы қозғалтқышы істен шығып құлаған. Қаза болған азамат 68 жастағы ұшқыш екен. Ол Алматы қаласының тұрғыны. Ал екінші адам арнайы тікұшақпен жедел түрде Алматы қаласындағы нөмірі 12-ші ауруханаға жеткізілді. Ұшақ Алматы маңындағы Боралдай кентінен ұшып шыққан. Діттеген жеріне 60 шақырым қалғанда 100 метр биіктіктен құлапты. Негізі олар Алматы қаласынан келген демалушылар. Жарақат алған адамды өздерінің дәрігері болып сол жерде бірінші көмек көрсетіп, қайтадан Алматыдан тікұшақ шақырып, жарақат алған адамды сол тікұшақ алып кеткен. Жергілікті жерден жаңағы медициналық көмекке обращение болмаған бізге.